بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. صدق رسول الله. السلام عليكم құрметті мұсылман бауырлар, ардақты ағайын. Бір күнде бір хадис сабағымызда Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам зұлымдық етуші мен зұлымдыққа ұшыраған бауырыңа қол ұшын бер дейді. Бұны естіген сахабалардың ішінде бір сахаба уа Алланың елшісі, зұлымдыққа ұшыраған бауырымызға міндетті түрде қол ұшын береміз, жәрдемімізді аямаймыз, алайда зұлымдық етуші залым бауырымызға қалай қол ұшын береміз деп сұрайды. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам зұлымдық етуші бауырыңның қолынан ұста да оған істеген ісінің дұрыс емес екендігін насихатта дейді. Құрметті мұсылман бауырлар, демек зұлымдыққа ұшыраған бауырымызға да зұлымдық етуші бауырымызға да қол ұшын беруіміз қажет. Құран-ы Кәрімде Мәйда сүресі 2-ші аятында уа тааауану алал бирри ва тақва уа ла тааауану алал исми вал удван. Жақсылықта және тақуалықта көмектесіңдер де күнәлі істерде және дұшпандықта оған жәрдем бермеңдер дейді. Сондықтан да қадірлі бауырлар, қашанда болмасын мұсылман бауырларымызға қол ұшын беруді ұмытпайық. Уа ахиру дауана аль хамдулиллахи роббиль аламин.